Облыстық Қазақстан халқы ассамблеясында «Алтын жас» клубының ұзақ өмір сүру орталығы белсенділері ұйымдастырған мерекелік концерт өтті. Көрермендер назарына әсем ән мен қолданбалы өнер туындылары ұсынылды. Салтанатты шараның куәсі болған тілшіміздің бейнематериалына назар аударайық. Мерекеге келгендер алдымен өнердің қолөнер шеберлерінің өнер туындыларымен танысты. Олардың көпшілігі шығармашылық тек зейнет демалысына шыққаннан кейін ғана айналыса бастаған. Мы вышиваем, вяжем. Біз тігеміз, тоқимыз, мұның бәрі біздің өнімдер. Басында ештеңе білмедік, барлығын осында келіп үйрендік. Суретте саламыз, әнде айтамыз. Алтын жас клубының белсенді ұзақ өмір сүру орталығы мерекелік концертте 5 ай ішінде атқарған жұмысын қорытындылады. Мемлекеттік жоба солтүстік қазақстандық зейнеткерлерді жұмыспен қамтуға бағытталған. Сондай-ақ бұл жерде емдік дене шынықтырумен айналыса алады. Наш сегодняшний концерт посвящен. Бүгінгі концерт жобаның аяқталуына арналған. Бұл белсенді ұзақ өмір сүру орталығына баратын адамдардың қорытынды әрі мереке алдындағы концерті. Өткелі отырған жылда жақсы жұмыс дедік. Алтын жас клубының өкілдері концертте ән шашу шашып, би билеп және өлең оқыды. Алдия Жылқайдаров, Әміре Ақбатай, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.